Абай ауданында жерді заңсыз сату дерегі бойынша екі қылмыстық іс қозғалған. Әкімшілік аумақ басшысының сөзінше, белгісіз азаматтар қала шетінен қатарынан бірнеше үй салып, оны тіркеместен басқа адамдарға сатқан. Тіпті бір үйді бірнеше тұрғынға саудалаған көрінеді. Әзірге құрылыс жұмысын кім жүргізгені белгісіз. Ал нысан қазір мемлекет меншігіне алынды. Енді бұл егелері табылған жоқ. Осындай жаңағы ені 4 метр, ұзындығы 2 метр, болмаса сондай, болмаса ұзындығы 8, ені 2 метрден үлкен ондай тұрғында тұрмайтын 10-15 үйді қатар салып тастаған, сөйтіп келетті адамдарға кел, мынау менің жерім, мынау менің үйімді сатып кеткен жағдайлар осындай көп. Осының барлығын бүгін күні оның бәрі тоқтатылды. Ол жерлердің барлығы мемлекеттің меншігінің балансына алынған. Енді салынған үйден азаматтардың барлығы тек қана бұл енді сот арқылы рәсімделетін болады.